Армыстар, құрмет көрермендер, эфирде өзекті сала және оның жүргізушісі мен Тұрар Жолмағанбетов. Біз әдеттегідей онлайн тәртібінде өз бағдарламамызды жүргіземіз. Бүгін біз Шымкент қаласының шағын және орта бизнес субъектілерін жағдайымен танысатын боламыз. Жалпы осы төтенше жағдай кезіндегі жағдай қандай болды? Бүгін ол төтенше жағдай шешілді, бірақ карантин сақталып қалды. Осы уақытқа дейін 2-3 ай кезінде Шымкент қаласының кәсіпкерлерінің басты проблемалары қандай болды? Және ол өз шешімдерін тапты ма? Бүгін осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Сонымен таныс болыңыздар. Бүгінгі спикер бұл Жансейітов Олжас Ерланұлы, Шымкент қаласы кәсіпкерлер палатасы директорының орынбасары. Олжас, ассалаумалейкум. Алейкум ассалам. Олжас, енді біз білетіндей төтенше жағдай бітті. Бірақ дегенмен Шымкент қаласында карантин жағдай сақталып келеді. Дегенмен кейбір шағын және бизнес орта субъектілер іске қосылды. Солай ғой? Иә, дұрыс айтасыз. Осы бойынша кеңірек айтып кетсең, жалпы Шымкент қаласындағы шағын және орта бизнес субъектілерінің бүгінгі жағдайы қалай? Қайырлы күн, құрметті тыңдармандар. Осы төтенше жағдайдың бірінші күнінен бастап бізде кәсіпкерлік шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері жұмыс көбісі жұмыс істеді басқа қалаларға қарағанда. Басында енді түсініспеушілік болған, қандай салалар жұмыс істеу керек, қай салалар тоқтатпау керек. Yeah. Соны біз басында әкімшілік жергілікті әкімшілікпен бірге бірлесіп оларға ұсыныс берген болатынбыз. Осындай өнеркәсіп өндірушілерді тоқтатпау керек. Мысалы үшін медицина саласында, фарм саласындағы жұмыс істейтіндер, тамақ өнеркәсібінде индустриалды аймақтарды сондай сияқты кәсіпорындарды біз тоқтатпауға ұсыныс бердік. Жергілікті әкімшілік бізге осы кәсіпкер орындарға рұқсат берді жұмыс істеуге. Сондықтан олар бойынша қатты проблемалар болмады басында. Бірақ не дегенмен ЧП-нің кезін басында қала мен облыстардың арасында блокпосттар пайда болды. Олар қаланы жауып тастады бізге. Сондықтан бірақ бір жағынан бізде көп бұрын оңтүстік Қазақстан облысы болған кезде біздің көп сол кәсіпорындардың жұмысшылары, зауыттарымыздың индустриалды аймақтарының жұмысшылары көбісі аудандарда орналасқан, Сайрам аудандарында, Төле би аудандарында. Сәйкесінше қалаға кіре алмады олар жұмыс орындарына, солай ғой? Иә, олар жетуі қиын болған. Өйткені блокпостта тұрған, қаулы бойынша олар кіре алмады. Сосын кейінгі қаулыларда ол рұқсат берілді. Бірақ басында осындай проблемалар туындады. Және де қаладың ішінде жүруде басында проблемалар болды. Оны біз арнайы электрондық сайт істеп, рұқсатнамаларды осы сайт арқылы алатын болған олар. Бірақ мен ана мән беру үшін жалпы Шымкент қаласында осы елімізде 13-ке жоқ арнайы экономика аймақ болса, соның біреуі бұл Шымкент қаласында, бұл оңтүстік. Бұнда бірнеше шағын және ірі кәсіпорын орналасқан. Бұл жаңа жеңіл өнеркәсіп бойынша, иә, жаңа Миланш палы, жаңа тағы басқасы бар. Бұлда ірі кәсіпорындар ошағы, сонымен қатар шетелдік инвесторлар бар. Осы арнайы экономика аймақтағы кәсіпорындардың жағдайы қалай болды карантин кезінде? Жалпы алдында айтқандай, бізде ол мекемелер тоқтатпады, жұмыс істеді олар, бірақ жұмыс күшін бойынша проблемалар туындады. Ол жерде Алим БТ, носки шығаратын заводымыз бар, Клин тоқитын екі заводымыз бар, Назар текстиль, Бал текстиль, Азала Коттон деген пряжа шығаратын заводымыз бар, Казбиолайф, Коробка гофрокартон шығаратындар, АГФ пастельный белье шығаратындар бар. Олардың бәрі жұмыс істеді. Енді бірақ дегенмен оларда да өздерінің проблемалары болып, шикізатты бастапқыда әкелемат. Оборудованиялар переде кейбірлер аламат. Біреулер сол жұмысшыларын әкелемат. Фуралары басқа елдерден басқа экспортқа шығару бойынша проблемалар болды. Бірақ қазіргі таңда қатты ондай бір проблемалар жоқ. Енді жалпы бәрінде болған проблемалар бар. Абай арнайы олардың қатты бір жеке алғанда бір проблемалар болған. Жақсы, ал қаладағы бизнес субъектілеріне, мысалы, жіктежі деп айтып отырсыз ба, мысалы, осында салаларда осы проблема келесідей болды, және ол осында шешім тап дейтін бір мысалдар бар ма? Мысал үшін, қазір тойханалар бойынша, бізден білесіз, оңтүстікте тойханалар қатты дамыған той бизнесі.
бүкіл ел білет. Бізге 100-ден астам тойханалар бар. Ол тойханалар енді бір тойхана, бір тойды ұйымдастыру үшін қаншама салалар бар, иә? Сұлулық салондар бар. Фото, видео, кортеж дейтін машиналарды арендасын жасайды. Сосын оформление продуктысын, ет, нелер, жеміс, жидек, соның бәрі үлкен сол той бизнесінде арасында жан-жағында бірнеше салалар бар да. Иә, өте үлкен мультипликативті эффектісі бар оның, дұрыс айтасыз. Иә, дұрыс айтасыз. Сол сияқты олардың қазіргі күнге дейін бүкіл елде тойханалар жұмыс істемейді. Біздің Шымкент қаласында кафе, ресторандар 50-ден аспау керек адам саны. Сол үшін, бірақ кейбір тойханаларға... Шымкентте 50-ден адам тұратын тойды көру өте қиын енді. Иә. Қазір енді олардың басты талабы, қазір тойханалардың тойдыларды бастау дейді. Енді бірақ екінші жағы бар, адамдардың денсаулығы, сол тойханаға келетін. Бұл жерде 300, бізде кем дегенде 300 адам болады тойларда. 400, 500, 600 деген адамдардың саны тойлар бар. Білем, өзім көргенмін. Сондықтан қазір осы сала қатты зардап шегіп жатыр. Ол бойынша қазір біз әкімшілікпен қазір бірлесіп осыны ұсыныстар береміз. Басқа сала бойынша айтайын десем, мысалы үшін базарлар басында бізде тек қана азық түлікпен сататын базарлар істеді. Жеміс жидек, сондай сияқты. Тұрғылықты өмірге қажет тауарлар бойынша, иә. Да, олар жұмыс істеді, олар сату проблемасы болмаған, бірақтан кейін сату бойынша проблема болған. Шымкент қаласында қазіргі таңда 37 базар бар, жеміс жидек сататын, тамақ өнеркәсібінің тауарларын сататын, стройматериал, соған қоса киім кешек сататын базарларымыз бар. Сол шағын кәсіпкерлер, киім сататын кәсіпкерлер өздерін көктемдік маусымдағы алған киімдерін сата алмады. Өйткені көктемде бізде төтенше жағдай басталды. Сондықтан адамдар базарларға барамады, базарлар жабық болған. Сол тауарларын сатуға үлгермеді. Наурыз, сәуір, мамыр айларын тауарларын сатамады. Сондықтан оларда да қазір арендасын төлейді, комуслугасын төлейді, кейін алған кредитке, потребительский кредит дейді ма, сондай үлкен пайызбен, сондай алған кредиттерін жабылмай жатыр, тауарларын сатамай жатыр, сондай үлкен проблемалар бар. Енді бірақ көп базарлар өздерін кәсіпкерлеріне қарай барды, жеңілдік жасады, аренда бойынша жеңілдік жасады. Енді ол бір жағынан бір көмек, бірақ не дегенмен олардың өздерінің проблемалары бар. Енді заттарын алған, біреулер подреализация алған, біреулер өзінің ақшасын алған, біреу кредитке алған. Сол олардың проблемасы әлі ашылып тұр. Енді осы нарық базарлар бойынша осындай проблема бар. Ал құрылыс заттар бойынша қатты проблема болмады. Олар өйткені жұмыс істеді, құрылыс тоқтатып қалды. Шымкент қаласында болсын, Түркістан облысында да ол жағынан проблема болмады. Енді білім саласына келетін болсам, бізде Шымкент қаласында 172 мектеп бар. Оның ішінде 25 жеке мектеп бар, частный мектеп. Ол 25-інің ішінде 20-сы былтыр 2009-да ашылған. Олар бәрі частный инвесторлар тапқан ақшасын, біреулер кредит алған, біреулер өздерінің қаражатына салған. Енді олар былтыр бастаған бизнестері биыл бір жыл болмай уже қазір зардап шығып жатыр. Қазір өте көп шығындар болып жатыр. 50-ден астам, сол 20-сының ішінде 50-ден астамы арендада отыр, арендасын төлей алмай жатыр. Әрине, арендаға берген адамдар ол да кәсіпкер, олар да шығынға біреулер кредит алған. Сондықтан біреулер скидка берген, біреулер бермеген, сонда да мектептерінің көбісі сондай проблемалар бар. Сосын мемлекеттік және жекеменшік мектептерінің айырмашылығы бар. Мемлекеттік мектептерде мұғалімдердің жалақысы көбірек, жеке мектептерде азырақ. Қазір бәрі онлайнға өткеннен кейін сабақтарын. Қыркүйек айында қалай болады, оны белгісіз қазір, ешкім айта алмайды. Сондықтан қазір оларда өте үлкен сұрақ болып тұр, ата-аналардың, оқушылардың ата-аналары қазір не үшін біз көп төлейміз жеке мектепке, егер онлайн сабақ болса. Оданша біз
мектепке бере салай. Ондай да дұрыс сұрақ. Өйткені ата-аналардың өздерінің жұмыстан кейбірлері айырылды. Біреулердің бизнестері жүрмей жатыр. Сондықтан бірнеше ондай тоже мультипликативтік эффект болып жатыр да. Түсіндім, иә. Олжас, бұл мәселені түсіндім. Сіз өте бір маңызды мәселе көрсеттіңіз. Жұмыстан айырылып жатыр. Біз білеміз, бір есеп болды. Алматы қаласының төтенше жағдай кезінде блокпостын жауған кезде шамамен бір эксперттік бір есеп болды. 500,000-ға жуық жұмысшы тікелей осы Алматыға қатысты болды. Иә, айналасындағы жаңағы сер қалалар дейді ғой, ауылды аймақтар бар, сонымен аудандар тағы болса. Сіз айтқанда сол Сайран ауданы дедіңіз, жаңағы тікелей қалаға қатысты. Жалпы есеп бар ма? Шымкент қаласында осы төтенше жағдай кезінде осыншама мың, 10,000 ба, 100,000 ба, одан көп па жұмысынан уақытша айырылды? Немесе бүгінгі күні осынша кәсіпорын жауып, не осыншама бүгін жұмыссыздардың санын көбейт дейтіндей? Мен жалпы айтайын, бізде биыл осы төтенше жағдайға дейін 20,000-ға жуық жұмыссыз халық болған. Иә. Одан қоса бізде жыл сайын университет, сосын колледждің бітірушілерінің саны 30 және 35 мың арасында болады. Және де оған қоса осы коронавирустың және кризистің аясында нәтижесінде бір 10%-ға жуық кәсіпкерлердің 10%-ға кәсіпкерлердің жұмысшылары жұмыссыз қалады деген бір өздерінің сауалнамалары арқылы берген жауаптарына сәйкес 10%-ы деп айтып отыр. Сонымен 67,000-ға жуық бізге жоспар бойынша осындай біздің аудиториямыз, жұмыс істейтін аудиториямыз бар деп айтсақ та болады. Осыларды жұмыспен қамту жұмысын жалғастырамыз. Енді оларды басқа да бағдарламалар бар қазір. Еңбек бағдарламасы бар, ол жерде студенттерге арналған практикасы бар, сосын қысқа мерзімді оқулар бар. Қазір бастау бизнес деген бағдарлама бар, оқып грант береді. Сол арқылы бағдарламаларды толықтай қамтып, бәріне жұмыспен қамтысақ, мемлекет бағдарламалары арқылы. Бізде сосын білесіздер, естіген шығарсыз, былтыр мобильдік орталықтар, атамекен орталықтары ашылған болатын үш қалада. Астана, Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қаласында. Бізде 10 мобильдік орталық бар, оларды жұмыспен қамту услугасын көрсетіп жатыр. Соған оларды бәрін қоса алғанда 22-23,000 адамдарды біз қамти аламыз осы мемлекеттік бағдарламалары арқылы. Жақсы, бұл қуантатын да жағдай арасында. Рахмет, Олжас, уақытымыз аз қалды, соңғы сұрағымды қойып үлгерейін сізге. Жалпы Қасым Жомарт Кемелұлы үкіметпен бірлесе отыра, мемлекеттік комиссиямен бірлесе отыра, үш мәлімдеме жасаған. Ол мәлімдемеде тікелей осы бизнес субъектілеріне қолдау. Оның ішінде шағыны бар, ортасы бар, ірісі бар. Соның ішінде бірнеше көмек форумын айтты, бұл несие арзандатылған, сонымен қатар кейбір салық түрлерінің кейінге жылжыту. Иә, 3-4 айға осы жаз айына тағы да бөске. Жалпы осы үкімет тарапынан көрсетілген мемлекет көмекке баға берсеңіз, ол қаншалықты бизнес, ол мемлекет көмекке қанағатты? Немесе сіздің ойыңызша қандай тағы да бизнес көмек болу керек еді? Осы бойынша айтсақ. Біз оны сауалнама арқылы, бизнеспен күніге сөйлесе арқылы, олардың енді әр салада әртүрлі. Мысалы үшін мектеп саласы, білім саласы, олар айтады, бізде 42 айында стандартты түрде оқуды бастасақ, біз өзімізді алып кете аламыз дейді. Осындай көмек. Енді кредит, льготны, жеңілдетілген пайызбен кредиттер, налоговый послабление, олар өте керемет, жақсы дейді, бірақ егер 42 айында бізді бастамасақ, біз бүкіл оқушылардың жеке мектептері туралы айтып отырмын да, олар өздерінің оқушыларын, ата-аналарын жоғалтып қояды. Егер 42-те бастасақ, біз жүріп алып кетеміз өзіміздің бизнесімізді. Енді ол спецификалық бизнес қой, енді ол жаңағы тікелей денсаулыққа қатысты. Ал жалпы бизнеске келетін болсақ, мысалы өндіріс саласындағы Шымкент қаласында бірнеше ірі кәсіпорын ошақтары бар. Оңтүстік экономикалық аймақ бар, Карлс Крона бар, Азия тарафы ашылды. Оны айтсаңыз, одан кейін қызмет саласындағы осы бойынша жіктейші сала бойынша. Біз осы төтенше жағдайдың кезінде Шымкент қаласының кәсіпкерлік палатасы жергілікті әкімшілікте антикризистік, өзіміздің жергілікті антикризистік бағдарламаны ұсынған болатынбыз. Жергілікті әкіміміз оны мақұлдаған, осыны біз іске асырып жатырмыз қазіргі таңда. Бірнеше саланы қамтып жатырмыз да. Біріншіден, кәсіпкерлердің көбісінде көбісі сұрап жатыр, жеңілдетілген несиелер беріп
осы бойынша біз микрофинанстық ұйым ашып жатырмыз әкімшілікпен жіберлесіп 51% бізде болады, 49% әкімшілікте. Сол микрофинансы қаржы ұйым арқылы біз 4%-бен жеңілдетілген 50 миллионға дейін қаржы бөле аламыз. Бұл жерде көп салалар кіреді. Туризмде, тамақ өнеркәсібі, өндіріс саласы, сервис саласылары кіре береді. Сондықтан қаржы бойынша біз енді бір шама бір шештік. Ары қарай бізде енді қазір басты мақсат жұмыс орындарын сақтап қалу ғой. Қазір осыған байланысты біз нишалық жобаларды үлкен ірі кәсіпорындардың шетелден алатын заттарды мысалы үшін импорт жасайтын бір білмеймін пряжаны ма бір серьезно алатын заттарды Шымкентте шығара алатын заттарды үлкен кәсіпорындар оларға офтейк контракт дейді ғой контракттар беру арқылы шағын орта кәсіпорындар пайда болады деп сенімдеміз. Олар үлкен кәсіпорындар оларға заказ беріп 1-2 жылға осындай затты шығарсам мен сізден осы условиямен алам деп одан кейін біз егер жер керек болса жергілікті индустриалды аймақтардан жер бөлуге көмектесеміз. Одан кейін қаржыландыру бізден 50 миллионға дейін 4%-мен ала алады. Сосын одан кейін жұмысшылар керек болса біз мобильді орталықтар арқылы жұмыспен қажетті мамандарды оларға жолдаймыз. Және де мемлекеттік сатып алу, сіз айтқан Қарастроны мекемесі, олар насос жасайды. Олар көбінесе Қазатомпром және де басқа да мұнай саласында жұмыс істейтін кәсіпорындарға закупка арқылы сатып алу. Сондай қатысады, сол бойынша біз қазір жергілікті Шымкент қаласындағы комиссиялар арқылы жеке-жеке әр компанияның әр товарларын жеке қарастырып осындай комиссияда отырыста біз талқылап жатырмыз. Анализ беріп осындай кәсіпорындарды қолдау керек. Тізімі анықталды, осындай ұсыныстар біз әкімшілікте бердік. Жақсы, Олжас Мырза, сізге көп рахмет. Расында соңғы жауабыңыз маған өте ұнады. Расында жүйелі түрде сіздерді кейбір импорттық тауарларды отан тауарымен алмастыру бойынша жұмыс жүргізіп жатыр. Сонымен қатар оған қажетті қаржысын да қарастырған екенсіз. Және ең бастысы біздің жұмыс іздеп жүрген специалистерге жұмысын табу. Сізге жұмысқа сәттілік тілеймін. Жалпы Шымкент қаласы бұл енді еліміздегі үшінші мегаполис. Біз білеміз осындай мегаполистерде шағын және орта бизнес даму олардың жаңағы жалпы біздің ұлттық индикатор осы бизнес субъектілерінің ұлттық экономикада үлесін көбейтуіне өз септігін тигізеді деген үміттеміз. Сіздермен болған Тұраш Жолмағанбетов. Сау саламат болыңыздар.